Тамыздың 23-нен Петропавлдағы жұмышы кенті мен шахарды байланыстыратын көпір жіктерін жасауға байланысты уақытша жөндеуге жабылатын болады. Өйткені караван көшесіндегі көпірді салу күзде жүргізілгендіктен жіктерді байланыстыру осы жылға шегерілді, дейді Петропавл қаласы әкімінің орынбасары Қайролла Ғалиев. Көлік қатынайтын көпірді салудағы жұмыстар сапасы орындалды деуге еш негіз жоқ. Көпір жабылған уақытта көлік иелеріне оңтүстік бекет арқылы қатынауға тура келеді. Бұл шаруаны тындыруға шамамен 10-15 күндей уақыт жұмсалады.